Ассалаумағалейкум бауырлар, сіздермен бірге мен Сұраған Дәуіт. Алдында уәде еткендей 160 градусқа арналған обучалка түсіретін боламыз. Олай болса достар, кеттік, көп созбай. 160 градусты үйренбестен бұрын сізде қорқыныш болады. Сол себептен сіз одан төменірек элемент, яғни 180 градусты 160 жартысын үйренсеңіз, сізге өте оңай болады 160 градус жасау. Ол былай болады, қараңыз. 160 элементін жасау үшін біз 4 бөлікке бөлдік, яғни 4 бөліктен тұрады. Соны білсеңіз, сіз 160 градусты жасай алатын боласыз. Бірінші бөлік раскачкалар қатты. Екінші бөлікте достар, біз алдыға қарай раскачка алдық, горизонтально болдық. Сосын артқа қайтып бара жатқан кезде біз қолымызды былай емес, тек түзу ғана жібереміз, яғни түзу қолмен кетуіміз керек. Ол былай орындалады, қараңыздар. Достар, ескерту, яғни және сіз егер де былай түзу қолмен істей алмасаңыз, бұл жерде тағы да бір элемент бар, замок деген, ол қарапайым. Оны жасай алсаңыз, осы 160-тың екінші бөлігін ұқсайды, соны жасасаңыз, сізде екінші бөлік 100%-ға шығады. Яғни қазір сіздерге замоктың қалай жасалатынын көрсетемін. Достар, мен де 160 градусты жасамастан бұрын осы замокты үйренген болатын. Сізге айналуды үйренуді, яғни прямой қолмен, яғни түзу қолмен келдіңіз, араға айналуыңыз керек. Сізде бірден шықпайды, сол себепте сіз оны жерде жасауыңыз керек. Қараңыздар, осылай тұрасыздар, қолыңызды былай алсаңыздар. Осылай біртүрлі көрінуі мүмкін, бірақ та бұл сіздің айналуыңызға, яғни денеңіздің қолыңыздың айналуға көмектеседі, яғни соны үйренетін болады. Туникте де дәл солай болады, сол себепті қазір біз түзу қолға осы айналуды қосатын боламыз. Төртінші бөлікте сіздер бірден екі қолмен ұстамайсыздар, себебі сіздерге ең бірінші бір қолмен ұстау керек. Одан кейін келесі сол қолыңызды оң қолыңызды қосатын боласыз, яғни екінші қолыңызды. Сіздерге жасаған кезде, яғни сіз барлығын үйрендіңіз, алдыға қарай бардыңыз, артқа бардыңыз, айналдыңыз, сол кезде сіздер үлкен өте қатты мотивация болады. Содан келесі сол қолыңызды тигізетін боласыз. Бірақ та сізде бұл жерде тағы да бір нәрсе дұрыс болмайды, яғни сіз қолыңыз тигізесіз, бірақ ұстай алмайсыз. Сол жерді ұстау үшін сіздерге мынандай жаттығу жасау керек. Яғни достар, бұл сіздердің қолдарыңыз үйретеді, сіз денеңізді кәдімгі 160-та айналып бара ұстаған сияқты сезімде боласыз, яғни ойлана бересіз, елеседі. Сол кезде сізде 160 градус үйренетін болады сол кезде. Қолдарыңызда мазюлдар бар, яғни ол турникке барған кезде сіздер жыртылып кетеді. Оны сақтау мүмкін емес, ол әрқашанда жыртылады. Сол себептен достар, сіздер турниктің тегіс бар ғой, ойқыры жоқ, қотыр емес, нормально түзу турникте осы элементті үйренуіміз керек. Себебі бізде басымыздан өтті, сосын біз турникті әдемілеп қойдық, басқа да элементтер жасау өте оңай болды. Достар, сосын екінші лайфхак, ол сіздерге турникте барлық білесіздер магнезия қолданыңыз. Сол кезде сіздерде тағы да 160-та басқа да элементтер өте оңай берілетін болады. Бұдан да сіз байқамай жерге құлап, қолыңызға зақым келтіруіңіз мүмкін. Төртінші лайфхак, мұны көп істеңіздер, бірақ түнде істемеңіздер. Түнде істегенде сіз турникті көрмейсіз, сол себептен бұдан да бетер травма алуыңыз мүмкін. Осымен достар, сіздерге айтатын менің лайфхактарым аяқталды. Енді сізге тек практикаға көшу керек.